Сәлем достар, бүгін біз осындай балғын, керемет, дәмді американский панкейк дайындайтын боламыз. Видеоның соңына дейін көріп, менімен бірге болыңыздар. Ыдысымызға 2 жұмыртқаны салып, үстіне қант қосамыз. Қантымыз бізде толық еріп шығу керек. Сол үшін венчиктің көмегімен немесе миксердің көмегімен араластырамыз. Қантымызды толық ерігенше араластырып болдық. Енді үстіне сүт құямыз. Сүтімізді араластырып, дайын болған соң ұн қосамыз. Ұнымызды 2-3 бөлікке бөліп салсақ та болады. Ұнның үстіне кішкене қасықтан 1 қасық қопсытқыш саламыз. Менің қасығым өте кішкентай болған соң 1,5 қасық қопсытқыш салдым. Ұнымызды жақсылап араластырып болдық. Ішінде мүлдем түйіршік қалмау керек. Үстіне май құямыз. Майымызды да араластырамыз. Әдемі етіп толық араласып шығу керек. Бізде тестамыз дайын болды. Енді отқа пісіру ғана қалды. Табамызды отқа қойып, жұқа етіп 1 рет қана май жағып шығамыз. Қызып тұрған табамызға тестамызды құямыз. Осылай қасықтың көмегімен дөңгелек етіп шығаруға да болады. Тестамыздың үстінде осындай тесіктер пайда болады панкейктің үстіне. Сол кезде уже аудару керек. Екінші жағы бірінші жағынан қарағанда тез піседі. Міне біздің панкейкіміз дайын болды. Толық рецепті описаниеге жаздым. Лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Ас болсын.